Ақмола облысында локомотив құрастыру зауыты салынады. Өндіріс ошағы Атбасар қаласында бой көтереді. Нысанның іргетасы қаланды, енді құрылысы 2025-2026 жылдары жүргізіледі. Зауыт жылына түрлі локомотивтердің бас аяғы 360 секциясын жинайды. Кәсіпорында 800 адам жұмыспен қамтылады деп жоспарланған. Ірі жобаға 47 миллиард теңге жеке инвестиция тартылды. Қазақстанда қазір локомотив құрастыратын бірнеше зауыт бар. Олар өзімізбен қатар көрші елдерді де темір жол көлігімен Завод стоит. Завод осындағы электровоз жөндеу зауытының жанынан салынады. Кәсіби мамандар да сол жерден тартылады. Оның үстіне Атбасар тоғыз жолдың торауында орналасқан қала. Мұнда темір жолшылар династиясы көп.